қазір сіздермен қысқаша көбейту формуласындағы квадраттардың айырымының формуласын зерттейтін боламыз және де ол неліктен квадраттардың айрымы деп аталған екен соған бір назар аударатын болсақ бұл мұнадай түрдегі өрнек екен x-тің квадраты азайтылған 9. ал енді қазір мен мына тің квадратын және 9-ды тағы басқаша қалай жасақ болады екен соған тоқталып өтейік бұл жердегі мына x тің квадратын жазайын қазір міне бұл x тің квадраты бұлай x-ті жақша алып қойсақ болады келесі аз айтылған. 9, 9 деп отырғанымыз бұл 3-тің квадратына тең екен сонымен енді бұл формуланы қазір сіздерге бірден айтпас бұрын бір қысқаша мынадай бір жаттығуды орындап кетейік яғни бұл жаттығуымыз мына x қосылған а келесі x минус аның ның көбейтіндісін орындауымыз керек екен ал енді бұны орындау үшін бірінші жақшаны ашатын болсақ мына тұрған x қосылған аны ны x қа және минус аға ға көбейтіп одан кейін ол жақшаны тағы да ашамыз ғой ең бірінші ондай болса x-ті x-қа көбейтетін болсақ бұдан не шығады соны жазайық x пен x-тің көбейтіндісі бұл x тің квадратына тең келесісі ә, мына а мен x-ті көбейтетін болсақ бұл а x қа тең ал енді келесі енді x пен минус ны көбейтуіміз керек қой олай болса соны жазайық бұл онда азайтылған а Икс, қосылған бірақ та енді ең соңғысы қосу болмайды себебі а плюс а мен минус а ны көбейтетін болсақ бұл минус а ның квадратына тең екен сонымен бұл жерден көріп тұрғандарыңыздай бір бірімен а икстар не істейді екен жойылып кетеді екен сонда мына Х қосылған а ны минус а ға көбейтетін болсақ бұл дегеніміз мынадай квадраттардың айырымына келеді екен яғни икстің квадраты азайтылған келесі а ның квадраты болады екен демек онда квадраттардың айырымын біз екі жақшаға жіктейтін болсақ ол екі жақшамыз мынадай түрде болады екен ғой x қосылған а және x азайтылған а болады екен қазір бұл a-ны қызыл түспен жазайын а және минус а ға тең болады екен ал енді мына бастапқы берілген есебімізге қайтып оралайық x квадрат азайтылған 9. демек онда бұл деп отырғанымыз бірінші жақшаның ішінде x қосылған 3, келесі x азайтылған үшке тең болады екен сонымен мына бірінші есепті орындадық бұның жауабын таптық міне ал енді осыған ұқсас келесі бір екінші мысалымызды есептеп көрейік ал енді ол мысалымыз мынадай түрде болсын ол есеп екінші мысал Y квадрат азайтылған 25. бес сонымен енді бұны көбейткіштерге жіктеу үшін бұл да квадраттардың айырымына келіп тұр яғни бұл Y-тің квадраты келесі 25 деп отырғанымыз бұл 5-тің квадраты ғой демек онда бұл Y қосылған 5, келесі Y азайтылған 5 екен міне мына формуланы да қолдана салдық яғни квадрат қысқаша көбейту формуласындағы квадраттардың айырымын қолдану арқылы көбейткішке жіктедік ал енді келесі үшінші бір есебімізді қарастырайық ол мынадай түрде болсын 121 аз айтылған азайтылған бір б деген айнымалын ала салайық ның квадраты болсын сонымен бұны есептейтін болсақ 121 деп отырғанымыз бұл 11 бірдің квадратына тең екен олай болса мені астына белгілеп қояйын бұл 11-дің квадратына тең демек бұл да квадраттардың айырымына келіп тұр екен демек бұл 11 қосылған B болады келесі 11 азайтылған b ның көбейтіндісіне тең болады екен олай болса енді мында b ны жазып шығайық міне 11 қосу B көбейтілген 11 минус B ға тең екен сонымен бұл қысқаша көбейту формуласы яғни квадраттардың айырымы ал енді сіздерге қазір көптеген оқушылардың қате жіберетін тұстарын көрсетейін ол мынадай екен яғни квадраттардың айырымын есептеген кезде оқушылардың көп қате жіберуі мына игриктің квадраты қосылған 25, бес игриктің квадраты минус жиырма деп осылай жазып қойып жатады бұл қате болады екен себебі бұл квадраттардың айырымы ғой яғни қандай санның квадраты сол санды жазуымыз керек екен мысалы 25 тұрса қандай сан 25 бес деген ол тің квадраты ғой демек онда бұл жерге 25 емес бесті жазуымыз керек екен ә, ол әрдайым мысалы ә, толық квадратқа келетін сандар болуы мүмкін мысалға түбір шықпай қалатын сандар болса да соны жазуымыз керек екен сонымен көріп отырғандарыңыздай мына Y квадрат деп отырғанымыз бұл Y-тің квадраты келесі 25-те деп отырғанымыз бұл тің квадраты екен міне жазып қояйық квадраты сонымен осыған ұқсас тағы да көптеген есептерді шығарып үйренгілеріңіз келсе хан академиң сайтына өтіп сол жердегі тапсырмаларды орындап көрсеңіздер болады екен